Тек ана Қызыл жарты қоғамының қамқорлығындағы әлеуметтік жоба. Асырауында 3 жасқа дейінгі балалары бар жалғыз басты аналарға психологиялық және құқықтық көмек көрсетіледі. Ал материалдық ретінде азық-түлік қорапшалары да беріледі. 2021 жылдың қараша айында Қызыл жартай қоғамы серіктестерімен бірлесіп тек ана жобасын іске қосты. Ай сайын 90 ішінде балаларын жалғыз өзі тәрбиелеп отырған және жұмысқа шығуға мүмкіндігі жоқ 15 әйелге 48 000 теңгеге азық-түлік сатып алуға арналған ваучерлер табыс етіледі. Аталған талон бойынша темекі және алкоголь өнімдерін сатып алуға болмайды. Bizden maksatımız olar kıyın ömürlük jağdayga tap bolgan kezde olardı koldau. Bul alemde jalgız emes ekendiktern tüsündürü. Biz 3 ay boyu kol ışın sozatın analar balası 3 jasqa tolganda balabakşağa ornalastıralat. Jäne olar jumısqa şıgat. Bolaşaqta öz ömürlerin abroymen jalgastırat dep ümittenemiz. Keles aydan bastap tağda 15 jalgız basta ana azık-tülük satıp alatın talondarga ye bolat. Знаете, как мы выбираем данных мамочек? Біз көмекке мұқтаж аналарды кездейсоқ таңдамаймыз. Олар бізге жағдайларын айтып хабарласады. Кейін біз үйіне барып, оның тұрмысымен танысамыз. Егер талаптарға сай келетін болса, тізімге енгіземіз. Она одна, да, что некому помочь. Ой, детей я сама воспитываю детей. Менің екі балам бар. Оларды әкесіз өзім тәрбиелеп отырмын. Қызыл жартай қоғамы маған қолдан келгенше көмектесіп тұрады. Міне, азық-түлік сертификатын алып жүргенімізге 3 айдың жүзі болды. Бұл біз үшін үлкен көмек. Қызыл жартай қоғамына кез келген уақытта психологиялық құқықтық көмекке жүгінуге болады. Мұнда олар сізге атаулы әлеуметтік көмекті, жәрдемақыны қалай рәсімдеу керектігін және тіпті әйелге жаңа жұмыс табуға көмектеседі. Біздің министрлік атаулы әлеуметтік көмекті 4.90-да алған тұрғындардың өтініштері ұзартылады деген шешім қабылдады. Бұл да жақсы жаңалық. Бүгінде мыңнан астам отбасыға атаулы әлеуметтік көмек тағайындалды. Сәйкесінше өтініштерді қабылдау жалғасуда. Бір жыл ішінде 60 ана азық-түлік сатып алу сертификаттарын алады. Бұл ретте еріктілердің ерен еңбегін айтпай кетуге болмайды. Сұлқарна Ермұратұлы, Раиса Маргунова, Дәулет Қошқырбаев, Ертіс Ақпарат.